15 мамыр халықаралық отбасы күні. Осыған орай Ордабасы аудандық білім бөліміне қарасты мекемелердің басшылары мен ата-аналар қауымы бас қосып, ұрпақ тәрбиесіне кеңінен тоқталды. Шара барысында биылғы оқу жылында атқарылған жұмыстар барысы баяндалды. Бұл тұста алдағы оқу жылының аяқталу кезінде орын алатын кейбір олқылықтардың алдын алу жұмыстары да жоспардан шет қалмады. Отан отбасынан басталады. Тәуелсіз елдің тірегі болар білімді жастар болғандықтан олардың тәрбиесі басты назарда болуы шарт. Өйткені ағартушы ұлы философ Әбу Насыр әл-Фараби тәрбиесіз берген білім адамзаттың қашшау деген болатын. Әрине, бұл бір ғана сөздің өзі білім тәрбиеден бастау алатындығының көрінісі. Осы ретте 15 мамыр халықаралық отбасы күніне орай Ордабасы ауданындағы білім басқармасының мамандары ағымдағы жылы атқарылған және атқарылатын жұмыс барысын атап өтті. Мәселен, аудан көлемінде 1 мен 10 сынып аралығында 29200 бала болса, оның 27500 жазғы сауықтырмен қамтылмақ. Бүгінгі таңдағы ең бірінші алдымыздағы мақсат бала тәрбиесі. Әрине, бұл бала тәрбиесін тек қана мектебіміз ата-анамен бірігіп жұмыс атқару керекпіз. Сол себепті мына өзіміздің жоспарымызда ата-ана отбасы бала дегенде үлкен мысалы мектептерде іс-шаралар өтіп жатыр бүгінгі күні. Мынау балаларымызды мектеп қабырғасындағы үйірме жұмыстарына тарту. Бізде қазіргі таңда мына ауданымызда би үйірмесі, ән үйірмесі, мынау спорттық әртүрлінен үйірме жұмыстары жүріп жатыр. Міне осы үйірме жұмыстарына балаларымыз тартып, соның ішіндегі мына ерекше бізде жаңағы қиындық тудыратын балаларымыз да бар. Міне осы балдарды да осы үйірмелерге тартып, осы балалармен жұмыс жүргізу. Жаз уақытында біздің ауданымызда оқушылар үйіндегі түрлі үйірмелер жұмыс жасайды. Сол оқушылар үйіне 155 баланы, және аудандық өнер мектебіндегі үйірмелерге 120 баланы, спорт мектебіндегі үйірмелерге 1200 баланы тартылады деген жоспарлануда. Биылғы жаз уақытында ауданымызда 65 мектепте мектеп жанындағы лагерлер ұйымдастырылып, 3 маусым күнінен бастап жұмыс жасайды. Мектеп жанындағы лагерлерге 16890 баланы қамтамасыз ету жоспарлануда. Және соның ішінде асханасы бар 33 мектепте бір мезгіл тамақпен күндік лагерлер ұйымдастырып, 3150 бала қамтылады деп жоспарлануда. Отбасы шағын мемлекет, ол тәлім мен тәрбиенің үлгімен өнегенің мейірімділік пен адамгершіліктің ордасы. Алайда бақытты отбасы болып шайқалмас шаңырақ құру әр адамның өзіне байланысты дүние. Өкінішке орай бүгінде шаңырақ көтерген отбасының көбі бірнеше жылдың ішінде екіге кетіп жататын тағы бар. Тек жапа шегетін, көздер жәудіріп қалатын нәресте ғана. Осының негізінде өткен шарада ата-аналар тәрбие мен білімге баса назар аударып, егемен елдің ертеңін қалыптастыруда аянбай атсалысу қажеттігін атап өтті. Бұл тұста бірінші баланы жемқорлықтан сақтау керек дейді. Жалпы аталардың басты қойып отқан міндеті сол білім саласындағы білімнің әлсіреп баратқандығы. Басты аталарды уайымдап отырған нәрсе сол білім неге құлдырап барады жылдан жылға. Себебі мектептің директорлары отыр ғой жерде. Бар ма? Мұғалімдеріміздің көбісі сырттан бітірген адамдарды білесіздер. Ол қалай сабақ береді? Мені басты. Біз өзіміздің тек қана қалтамызды ойламай, халықтың болашағын ойласақ, ауылдағы мектептің директорын айтатын. Мектепте не болатқанын бәрін біледі аталар. Кімді алып жатқанын, қалай алып жатқанын, не беріп жатқанын бәрін біледі. Жасыратын ештеңе жоқ. Ал сіздер ойлайсыздар, ешкім ештеңе білмейді деп. Ол Шымкентте отырған мен білемін. Елбасымыз саясаты арасында Қазақстан ешкімде кем емес. Еш жерде кем емес. Бірақ бұдан да жақсырақпыз. Бізді жемқорлық жайлап кетті. Тамыр терең кетіп баратыр. Менің ең бірінші өзіммен қатарлас достарым айтар пікірім, білім мен тәрбиені қатар ала жүріп, Қазақстанның егеменді ел болуын мақсат ету біздің бас ұранымыз болу керек. Жалпы осы тұста Әбу Насыр әл-Фараби атамыздың бір сөзі есімізге түсіп отыр. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашшауы. Яғни біз қазіргі жастар тәрбие мен білімді қатар ала жүрсек, сонда ғана біздің Қазақстанымыздың егеменді ел болуы және тәуелсіздігіміздің берік болуы мықты болмақ.
Халықаралық отбасы күні 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясымен бірге бекітілген. Осы уақыттан бастап 26 жыл көлемінде 15 мамыр күні атап өту дәстүрге айналған. Яғни бұл мерекеде ұстаздар қауымы мен ата-аналар бас қоса отырып жастардың тәлім тәрбиесі тұрғысынан тәрбие сағаттары өткізіледі. Елдің болашағы, қоғамның иесі, мемлекеттің болашақ сенімі осы жастар. Ең бірінші жастарымыздың дені сау болу керек, білімді болу керек, иманды, ибалы болу керек, ел жанды, ұлт жанды болу керек. Содан кейін соңғы кезде кәсіпкерлікке, олар өздерінің тұрмыс жағдайын ешкімге қол жаймайтындай әл-ауқатты болу үшін әрине кәсіби шеберліктерін де атқару керек. Осымен мына жаһандану заманында, жеделдету, жаңарту заманында мына заманмен бірге қалысып қоймай, заманауи тұрғыда еңбек етуге, заманмен бірге қатар аяқ басуға, соған талпынысқа үйретуіміз керек. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев отбасында адам бойындағы асыл қасиеттер жарқырай көрініп, қалыптасады. Отанға деген ыстық сезім, жақындарына, туған-туыстарына деген сүйіспеншіліктен басталады деген болатын. Әрине, бақытты отбасы отанның тірегі. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.